Астанадағы масаларға қарсы дезинфекциялық жұмыс қалай жүріп жатыр? Биыл қан сорғыштары қаншалықты көбейді, немесе жылдағыдан аз ба? Жалпы табиғи экожүйені қалай реттеу керек? Осы және өзге де сауалдарға студия қонағы столичная дезинфекция жауапкершілігі шектеулі серіктестігі сапаны бақылау бөлімінің маманы Амангелді Ешмұхамбетов жауап беретін болады. Амангелді мырза, қайырлы таң, студиямызға қош келдіңіз. Жаңа да ақпарат беріп өттік. Биыл дезинфекциялық шаралар сәуір айынан басталыпты, екі кезеңде өтеді екен. Жалпы қазір қай аумақтарда тазалау жұмыстары жүріп жатыр? Астанада биыл маса көп пе? Иә, өте дұрыс айтасыз. Биыл деген мынау табиғат өзінің бір ерекшелік жағдайымен бізге сап болып отыр. Нақтырақ айтатын болсақ, ол мынау биылғы жылдың жаңбырлы көп болуы. Иә, жаңбырлы көп болу, ол әрине қазіргі өзіміздің мынау бар су қоймаларының оның толықтыруына байланысты болып отыр, судың көбеюіне және қосымша су қоймаларының пайда болуына әкеп тіреп отыр. Әрине, ол су қоймалары бұл енді біздің экожүйедегі мынау масалардың, шіркейлердің көбеюіне әкеп соғылып жатыр. Енді масаны улау екі кезең болып жүреді екен. Неге екі кезең? Бұл масаның көптігінен бе, әлде жыл сайын осындай ма еді? Жоқ, масалармен күресу іс-шаралары негізінде мынау сәуір айынан басталып, жаңа өзіңіз атап өткендей, мынау қараша айынан жүргізіледі. Сол аралықта 6 кезең өткізіледі жұмыс шаралары. Яғни, сәуірден басталады, жұмыстың өзінің нақтырақ айтатын болсақ, жұмыс біріншіден жаңағы энтомологиялық зерттеумен атқарылады. Яғни, жаңағы су қоймалары, одан кейін шалшық сулар, солардың барлығында масалардың дернәсілдерін анықтау болып саналады. Егер де қандай да су қоймаларында дернәсілдер анықталатын болса, сол қоймаларында дезинфекциялық жұмыстар атқарылатын болады. Яғни жаңағы масалардың дернәсілдерін ұшпай тұрып, олардың көзін жою. Сондай жұмыстар атқарылады. Дезинфекция енді осы сәуір айының ішінде жалпы көктем аяқтала сала, көктемнің ортасында 6 кезең бойынша жүргізіледі дедіңіз. Қаланың ішінде, қаланың аумағында, дегенмен де қаланың ішін улаған кезде қала жұрты нені ескеруі тиіс? Ойын баласы мүмкін сіздер улап кеткен жерге ойнап, аунап, қунап, тағы бір кесел жұқтырып алып деген секілді, осындай сақтық шараларын білу үшін көпшілік нені білу керек? Енді біздің қолданыстағы препараттар негізінде адамға оны қолданар алдында 0,14 пайыздық ерітіндімен қолданады. Енді оның бастапқы өзінің концентрациясынан салыстырсақ 400 есе ерітінділеді. Сондықтан оны тікелей адам өзі ішіп қойып, мысалы бала ішіп қойып болмаса, ол әсерін сонда кереметтей болмайды. Сондықтан адамның өзінің жаңағы жұмыста ойнап жүрген кезде, ол бала жаңағы, я болмаса адамдар тікелей байланыста болатын болса, демалып, я болмаса ішіп қойатын, сонда ғана әсер етеді. Енді әр адамның өзінің жеке бастық айтады ғой, аллергиялық реакциялар болуы мүмкін. Сондықтан да біз ондай іс-шараларды негізінде түнде атқарамыз. Түнде түнгі сағат 11-12-ден басталып, таңғы сағат 4-5-ке дейін жүргізіледі. Ол кезде сондықтан да біз адамдарды алдын ала ескертеміз, үйден шықпаңыздар, үйде болыңыздар, терезелерді жауып қойыңыздар деп, өйткені жаңағы әркімнің өзінің жеке басының гигиенасына жаңағы аллергиялық, қауіпсіздігін сақтау керек. Енді біз масаларды толық жойып тастай алмаймыз ғой, ол өйткені экожүйеге кері әсерін тигізеді. Осы масалардың қанша процентін жою керек екен, қалай білесіздер? Қай аймақта қанша маса жойылу керек екен? Жаңа атап өткендей, біз энтомологиялық зерттеу кезінде дернәсілдерді жаңағы шалшық суларда анықтаймыз. Шалшық суларда қандай да бір балық немесе жаңағы осы фаунасы бар, онда болмайды. Әрине, онда біз химиялық заттарды қолданамыз, ол дернәсілердің барлығын жояды.
Енді жаңа химиялық заттардан басқа бізде бактерицид деген препарат бар. Бактерицид препараты ол мысалы айтқанда балық бар қоймаларға, су қоймаларына, Талдыкөл, ямысына Есілдің өзіне деген сияқты жерде қолданамыз. Ол тек қана тікелей масылардың дернәсілдеріне ғана әсер етеді. Басқа жүйеге ол әсері жоқ. Адамға болсын, сөредегі балық болсын, бақалар болсын, оларды өлтірмейді. Демек, шынымен де осы Астанадағы әр ауданда масалардың шоғырлануы әр түрлі. Өйткені кейбір жақта айтып жатады, біз жақта мысалы маса көп дейді. Ал кейбір аудандарды қарап отырсақ, тұрғындары ондай шағым айтпайды. Біз үнемі энтомологиялық зерттеу жүрген кезде қандай өзгерістерді байқаймыз. Шынына келгенде, көбінесе адамдардың өтініш қаланың шетіне таман тұратын аумақтардан түседі. Себебі, әрине, ол қаланың сыртындағы көгал шөп. Ол біріншіден. Екіншіден, қаланың сыртында өзен көл жағдайлары бар. Ең басты айтып кететін мәселе, біз қаланың ішінде және қаланың шекаралас аумақтарында толық жұмыс атқарылғанмен мынау сырт жақтан ұшып келе жататын жай бар олардың. Яғни, мысалы айтқанда, маса, шіркей болсын, олар 20 шақырымға дейін ұшалады. Сондықтан біз жары іс шараны атқарғанмен осы қаланың сыртындағы үйді аймақтарға келіп осындай жағдай туғызуы мүмкін. Амангелді мырза, айтуыңыз орынды. Енді қаланың көпшілігі мына жақта маса көп, мына жақта маса аз деп айтқанмен де, бірақ енді сіздер қанша жерде маман болсаңыздар да өзен көлдерді жойып жібере алмайсыздар ғой. Мәселен, мына Қаншатырдың ар жағындағы бұрынғы көлдің аймағы, аэропорттың айналасы тағы басқа өзен көлдердің айналасында ол маса болуы заңдылық. Оған енді таң қалып не істеріңіз қажет жоқ сияқты. Әрмен қарай үй кіреберістері, жертөле, пәтер иелері кооперативтері көбіне жергілікті тұрғындар шағымданып жатады. Біздің подъезде, кіреберістерде, аулаларды неге боламай жатыр деп. Ал бірақ негізінде заңдылығында пәтер иелері кооперативі, яғни басқарушы компаниялар жауапты дейді. Бұл қаншалықты рас, оларға сіздер ескертесіздер ме? Олар сіздерге сілтейді. Ал негізінде олар тазалау керек екендей, кішкене түсініспеушілік бар. Иә, сұрағыңыз түсінікті, рахмет. Енді біздің мекеменің атқарылатын іс-шараларының барлығы бұл жаңа су қоймалары, соның кейін саябақтар және жаңа ашық стациялар. Енді мына үйдің подъездің іші, я болмаса үйдің алаңы, үйдің алдындағы ондай жерлер біздің атқару құзыретіне кірмейді. Сондықтан, егер де ондай жағдай болатын болса, жаңағы үйдің ішіне кіріп кеткен жағдай болатын болса, ондай олар адам үйелерінің өздерінің қаражат есебінен атқарылуы тиісті. Енді бір тағы да айта кететін мәселе бар. Мынау көбінесе адамдар осындай өтініш жасайды. Біз зерттеу барысында көрген кезде олардың ішіндегі барлығы маса емес. Өйткені біз қараған кезде, біз зерттеу жүргізген кезде мына масаның бір ұқсас түрі бар. Осы айтқанда камера звонцы дейді. Ызылдау масалар. Иә, ызылдау, иә, вот солар. Солар болады. Енді тек қана солар емес, әрине, ішінде маса да болуы мүмкін. Ол шаға ма, қандай жәндік ол? Ол звонцы деген негізінде өте масаға өте керемет ұқсайды. Бірақ ол шақпайды. Олардың түрі морфологиялық несі, жаңағы түрлері масаға келеді. Олар шақпайды, олар тек қана жаңағы дернәсілден шыққаннан кейін үш күннен жеті күн арасында өмір сүреді да сонымен жаңағы басқан шайып болады. Пәтер иелері кооперативіне келейік. Пәтер иелері кооперативіне келейік қайтадан. Яғни кім тазалауға, кім дезинфекция жасауға міндетті сонымен? Оларда өздерінің қаражат есебінен жасалу керек. Яғни егер де жаңағы өтініш болатын болса, біз аймақтарда келіп істеп кетеміз. Жаңа үй кіреберістер мен жертөлелерді пәтер иелері кооперативі улау керек деп айттық. Енді қансорғыштар санын анықтау және азайту жұмыстарына байланысты қандай да бір ғылыми жұмыстар жүргізіледі ме? Иә, әрине, мен ойлаймын, ол мынау біздің Қазақ агротехникалық университетінде бізде арнайы мамандар бар. Сибатов, Андрей Каримович, сол кісінің жаңағы ғылыми жұмыстары бар. Ол тек қана осы масалармен жұмыс істейді. Енді ол кісі
әрине, ол қандай масса бізде Астана бойынша, және Қазақстан бойынша қандай масса бар екен, ол кісі толық айтып берілді. Әрине, бізде осы жұмыс барысында ол кісі айтады, мына жерде Аедис деген, мына жерде Кулекс деген, мына жерде Анофилес деген жаңағы масалар түрлерін айтып береді. Жақсы, студиямызға келіп сұрақтарымызға жауап бергеніңізге рахмет. Бізде студияда қонақта болған столичная дезинфекция жауапкершілігі шектеулі серіктестік сапаны бақылау бөлімінің маманы Амангелді Ешмұхамедов болды. Хабарымызды ары қарай жалғастырсақ.